сәлеметсіздер ме? Біздің ой тасты подкастының құрметті көрермендері. Подкастты жүргізетін мен Арал Мұралбек және де бүгінгі подкастымыздың қонағы әнші, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Перизат Тұрарова. Подкастымызға қош келдіңіз. Рахмет. Ой тасты подкастының мақсаты бұл қазақ тілі жобаларды насихаттау арқылы қазақ тілі контентті дамыту және де әртүрлі сала мамандарымен сұхбаттасып көрермендерге зерделі ой тастайтын подкаст жобасын жүргізу. Алғашқы сұрақ, өнер жолыңызды айтсаңыз. Осы бағытты таңдауға қандай себептер ықпал етті? Жалпы енді дәстүрлі әңгімелерде үлкен мамандық, әнші жүрген жол, бірақ енді кішкентай кезімнен анамның айтуы бойынша 4 жастан бастап өзім ары қарай сол аягөз деген мен туған жерімдегі сахнаға алғаш шыққан 6 жасында. Содан қарай мектептік жарыстарға қатысып, одан семейге жарыстарға кейін 2000 жылдары Астанамыз Астана болып тұрғанда Астанаға байқауға келіп біздің енді бүгінгі заманда өмір сүріп жатқандықтан 21 ғасыр ұрпағы болғандықтан әр жанр қазір бізде қазақ әнінде эстрада жанры белсенді дамуда. Сондықтан жаңағы мектеп қабырғасында эстрадалық бағытта да ән шырқап жүрдім. Менің атам болған Асанғали деген кісі. Сол кісі атам мені Перизат домбырасын тастап кетеді-ау деп консерваторияға барып, сол жақтың жағын біліп келіп, мені сол консерваторияға жетектеп домбыраны тастап кетеді. Сол барған Исатай ұстазының қолына тапсырғанды. Осылай мен осы дәстүрлі әңгімелерде жолға шығып кеттім десем керек. Жауыңызға рахмет. Сіздің домбырамен ән салу атты авторлық курсыңыз бар. Менің сіңілісінің шәкіртіңіз. Осы домбырада ойнағысы келетін жандар үшін қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Міндетті түрде табиғи суық болу керек па? Егер болмаса, оны қалай дамыту керек? Әрбір істе спорт болсын, тіл үйрену болсын, немесе музыкалық аспапта ойнау, немесе ән шырқау бағытында адам талаптанса, ең бірінші табандылық керек деп айтқым келеді. Егер де сен туған жағдайда сен оны дамытпасаң, үлкен нәтижеге жете алмайсың. Сондықтан дисциплина, мысалы, ән үйреніп жүрсең, немесе домбыра үйреніп жүрсең, сол нәрсеге ең аз дегенде күнде арнау керек. Бір саланы үйренем деген адамға интернет желісінде өте көп жаттығулар бар. Өзінде қаншама иман бар. Адамның қызығушылығы болса, болады және адамның жасына қарамайды деп ойлаймын. 60-тағы адамдар бар, мен ғана домбыра үйреніп жатқан, немесе 5-6-тағы үйреніп жатқан. Жолыңызға Назарбаев зияткерлік мектептерінде домбыраны пән сабағы ретінде өткізіледі. Сіздің пікіріңізше, басқа да мектептерде домбыраны оқушы кезде үйренген дұрыс. Бұл пән арқылы балалардың қандай қабілеттерін ашу? Мен құптаймын, өйткені домбыра деген ол қазақтың жаны. Домбыраның үні кез келген қазақтың қойды. Сондықтан домбыраның қосымша тәртібінде мектепте берілуін құптаймын. Және ол баланың жаңағы саусақтарының моторикасын дамытады. Ол бала кейін қандай мамандық таңдаса да ол өз домбыра тарталатын болады. Кез келген ортада ән шырқап күй тартып, қазағымыздың рухани бір өлшемін ажырамайды. Нағыз қазақ сөзі деп ойлаймын. Қазіргі уақытта домбыраны талантты жастарымыз шетелге де танытып жүр. Өзіңіз де шетелге домбыраңызды танытып, әнін көрсетіп жүрсіз халықаралық деңгейде. Осы басқа өнер саласындағы адамдар үшін, шетелдік адамдар үшін олар домбыра туралы пікірлері қандай? Қандай ой тәжірибелермен алмасуға болады? Сол музыка саласы. Бұға қарағанда қазір енді дамып келе жатыр. Оған дәлел қазіргі интернет желісіндегі шетелдіктердің домбыра ойнап жатқаны, мысалы, гитаристер көбінесе домбыраны оңай ойнайды, қызығады. Әрине біздің күйіміз, әніміз өзгеше, өзгеше біздің халықтық
өзіміздің музыкамыздың құрылымы бар, басқа ерекшелігі де соның өзінде қызығушылық танытып жатқан тек қана күй емес, әнді үйреніп жатқан талай шетелдіктер бар. Және біздің Димаш Құдайберген оған үлкен себебін тигізіп жатыр. Осы домбырада ойналған күйлер, адам халық әндері адамның бойында рухты, намысшылдықты оятатын сияқты. Мысалы, қателеспесем, Адай күйіне әлеуметтік желілер танымал болды. Біреу әнді сөзін жазған екен. Осы ұзақ уақыт жазған екен. Осы күйді әркім сезіну керек пе, әлде міндетті түрде сонда сөз керек пе, оны жеткізу кезінде арнайы күйге сөз жазу. Күйлер енді сан ғасыр бойы күй болып келді бізге, иә? Және ол қазақ ұғады. Сондықтан ол күй қалпында қалу керек деп ойлаймын. Егер де бізде ән жоқ емес, ән керек болып жатса, бізде әнге баймыз. Әннің өзі білетін шығарсың, бірнеше мектепке бөлінеді. Біздің Қазақстанымыз кең, байтақтанымыз кең болғандықтан біз әр аймақтың стилі әртүрлі, әншілік түрлерінің өзі бір байқастық, күйшіліктің өзі бірнеше мектепке бөлінеді. Үлкен Астана Алматыдағы тұрғындар жақсы біледі. Музыкалық мектептерге ғана ән өнері, күй өнерінің бөлімінің шығармаларының ішінде Батыс Қазақстан, Алтай, Тарбағатай, Арқа, Жетісу әншілік мектептері, Маңғыстау, жыршылық мектептерге бөлінеді. Сондықтан әншілік, жыршылықтың өзі үлкен бір мектеп, күйшілік, ол да өзінше өнер қазақ музыкасының бір табынады. Сондықтан ән күй болып қалса деп ойлаймын. Бұған дейін жоғары эксперимент бар, мысалы Жәнібек Кәрібек осылай сіздердің тәжірибеде күйлермен, әндермен бөлісіп отырасыз. Осы аудиторияның сізге келіп алған өйткені бәрібір де күйді ерекше танымыз, ерекше қабылдаймыз. Санамыз бәрібір қазақ болғаннан кейін ата-бабаларымыз айтқандай нағыз қазақ емес, нағыз қазақ. Осы сөздің астында қандай құндылық жатыр? Енді домбыра қазақпен біте қайнасын деп сөзге жетті ғой, иә? Мысалы, түрлі өзгерістерге ұшыраған болар, шегіне қазір ешкінің шегіне емес шегінен жасаймыз, иә? Сол тартып жүрміз қазір. Бірақ ауызға тарап, және музыкамыз бүгінге жетті. Демек, қазаққа келейін, қазақтар жағынан. Мысалы, бүгінде мен білемін, шетелде Америкада оқып келген адамдардың өзіне іздеп тауып, өзіне қатысқан болатынбыз. Сол кісілер айтады, Америкадағы мемлекеттен келген адамдар өзінің өте жақсы біледі екен, ал мен кемінде дейді іздей бастадым. Қандай жыр бар, күй бар деп. Сол іздеу барысында ютубтан менің әндерімді көрген екен. Сонымен айтады, өте маңызды, біз Қазақстанда жүргенде көп жұмыс мүмкін дейді. Ал шетелде сені сол өзінің концерттер арқылы сені таниды екен. Қазақтың жанын, қазақтың қандай халық екен, сол музыка арқылы түсіндіру оңайырақ дейді. Ал енді аудитория деген сұрақ, тыңдармандар жоқ емес, ойындар бар, біздің өнеріміз келе қалып жатыр деген. Иә, өйткені 19 ғасырдан жыршылық өнері ары жақтан келе жатыр, иә. Қазір біз 21 ғасырдамыз. Бірақ өкілдері жоқ емес, консерваторияда осы шабытта жүрген университетінде Алматыдағы осы күйшілер, әншілер тәрбиеленіп жатыр. Жан-жақтан олар қазір мысалы музыкалық мектептерде немесе өздерінің Назарбаев мектептерінде отыр ғой, иә. Олар профессиональный музыканттар ғой, иә. Сондықтан жаңағы қарапайым орта мектептің өзінде домбыра мамандығынан сабақ беретін болса, сол жерде талай мамандар дайын деп ойлаймын. Қанша жылына қаншама талантты өте білікті мамандар бітіріп жатыр. Сондықтан
аудитория жалпы және кері байланыста мен енді жасап мысалға ән салуға тырысамын инстаграм желісінде өте көп біреуі 7 мыңға жетпейді, біреуі 5 мыңға жетпейді, бір тыңдармандарым бар, бірақ олар бар, ютубта да көп емес. Кері байланыс міндетті түрде болады. Сен қайда, сен қарындасың, сен өлең әнін салмай кеттің ғой, немесе өзің сияқты жеткіншектер хабарласып жатады, мына әнін записьтеп беріңізші деп болмаса. Тексеріп алсақ бола ма деп телеграмға аудиоға жіберіп жатады әнін айтып. Сол сияқты кері байланыс бар, қуантады және сіз қазақ концерттер қойғанда әрдайым көрермендер мысалы көз қуантады және біз әрбір жүрген жерімізде осы ұлттық өнерімізді барынша насихаттауға тырысамыз. Рахмет. Бүгінгі подкастымыз ой таста деп аталады. Сіз біздің көрермендерімізге осы сұхбаттың қорытынды сөзі түйінірек қандай ой тастар едіңіз? Әрбір адам өзін-өзі танып, өзін-өзі тануса бар ғой, бізде ленин бар ма? Сол сияқты әр адамның ұлттың өзінің бейнесі бар, иә? Ол біздің тіліміз, әрине тіліміз бар, туымыз бар, тәуелсіздігіміз бар. Соның қатарында жаңағы мәдениет жоғары ел дами керек деп ойлаймын. Біздің түркі мәдениетіміз, ол біздің ұлттық әніміз, күйіміз, ойынымыз, тіліміз. Сондықтан әр адам тұлға мықты болып қалыптасу үшін өзінің тарихын, әнін, күйін және түбін білу керек деп ойлаймын. Қайда барса да басын тік көтеріп, қайда шығарын, қандай қайдан екенін бір көмірін алып, бір гитараны алып, бәрі шырқап көрсете алады деп ойлаймын. Барша жастарға егер сіз әлі өзіңіздің ұлттық музыкаңызбен таныспаған болсаңыз, әлеуметтік желі ашық, жыршылық, ақындық дәстүр, әншілік, күйшілік дәстүр, ақпарат мол, сондықтан білейін деп іздеген адам үшін ақпараттың есігі ашық. Уақыт бөліп бүгінгі подкастымыздың қонағы болғаныңыз үшін алғысымды білдіремін. Біздің көрермендеріміз де өздеріне бір зерделі ой түйді деген ойдамын. Келесі тыңдармандарымызға егер алып қосар ойларыңыз болса, бөлісе кетіңіздер. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сізге де келесіңіз.